Қазақстан жастары енді Украинада оқуға мүмкіндік алды. Екі ел арасында қабылданған меморандумға сәйкес, украиндық өрендердің Қазақстанда және тиісінше қазақстандық жастардың осы елде жоғарғы білім алуына жол ашылды. Украин үкіметі бөлген грантын осы жолы 32 қазақстандық түлек иеленіп отыр. Бір қуантарлығы, болашақ мамандар көбіне техникалық мамандықтарды таңдаған. Олар атап айтсақ, еліміз үшін аса маңызды авиация, көлік, электроника, радиотехника салалары. Осыған орай екі елдің білім және ғылым министрліктері өкілдері болашақ студенттермен кездесу өткізіп, грант жеңімпаздарына арнайы сертификат тапсырды. Жыл сайын біз студенттермен алмасуды көздеп отырмыз. Оның 30 бакалавриат бағдарламасы бойынша, 10 магистратура бағдарламасы бойынша Украинаның және Қазақстанның жоғары оқу орындарында білім алады. Бүгінгі күні Қазақстанның тұңғыш рет азаматтары осы Украинаның жоғары оқу орындарында білім алуға мүмкіндік алды.